Бәріне сәлем, достар! Бұл Мейірбек арнасы және бүгін мен Hospital 2 дейтін картаны өтетін боламын. Иә, бұл хоррорға да қайтадан жетіп келдік. Егер осы карта, егер осы хоррор, осы видео сендерге ұнайтын болса, лайктарыңды басыңдар бастамастан бұрын видеоны и арнаға жазылыңдар. 2000 көрерменге тез жетейік, давайте. И мен видеомды бастаймын, давай. Міне, Hospital 2. Короче, мен ештеңе оқымай ақ қояйын, так что бірден play деп бастап кете берейік. Warning, contains loud, оқып үлгермедім, еще түсінбеймін мен. Пяка би, креатор. А, анау осы картаны жасаған адамның аты ғой. МКПДл, Hospital 2. А, міне, біздер деген әдеттегідей заттан ояндық, палатадан ояндық. Так, мына жақта камера. Алдыңғы жол камера істемеп еді, бұл жолы істейді, міне. Басыма просто андай киіп ала салғанын айтамын да. Окей, мынау еще, мына қараңдаршы, мынандай блок. А, андай блок қой бұл. Так, кеттік ал. Қорқынышқа дайынсыңдар ма, достар? Давайте лайктарыңды басып отырыңдар смело. Просто қараңғы мынау, так что мынаны қосуыма тура келеді. О, ойбай. Мынаны и алып жүреді екен мен деген, иә? Камера, рек, мынау, блин. Бәле болды ғой мынау, ә? Окей, не болса да көрінеді деген ойдамын, әйтеуір. Так, бізде room 43-ті, kitchen, а, kitchenді ашуға болады екен. Ауруханада осындай не бар екен дегендей, не холодильнигі, шкафтары дегендей. Короче, ауруханада ас бөлмені мен көрмеппін деймін да. 48 кей дейді, аха. Так, мынау 43 бөлмені, 43. Енді біздерде мына жақта room 44, room 45, бізде мынау 48 кей да. Окей. Мына жақтарда бізде room какой-то, мынау ма 48, бұл 46. Мынаны қараңдаршы, ема, базар жоқ, керемет жасап қойған мына. А, міне, 48. Кеттік, ашамыз осыны. Ой, мен осы әдетім жаман бар ғой, өз алдына бүйтіп бірден кіріп кетемін ғой, немене бәле мынау, базар жоқ. Рычаг и сосын бізде нота дейді. Қойшы, ол нота керек емес шығар бізге. Так, біздер, достар, енді бізде рычаг бар. Рычагты біз не істейміз? Камераны қосып алайықшы, әтесін. Room 47 ашыла ма? Жоқ, ашылмайды. Короче, room 46 ашылмайды тоже. Мынау бөлме ашыла ма? Ашылады екен ғой, кеттік. Окей, мына жақта, о, кілт, 46 бөлменің кілті. Ал кеттік ендеше, достар. Сәлеметсіз ба, сәлеметсіз ба? Че там, не жаңалық, айта беріңіз. Мынау госпиталда мен қорқытамын деп жүрсіз ба? Кес, өлтір ал. Че-то түрі анық көрінбеді, иә? Мен просто шли жақындап қойған сияқтымын, иә. Окей, атмосферный, просто бомба. Мынау 44, мынау 46 бөлменің кілті да. Қорықпаңдар, достар, мына жерлерде ондай қатты қорқыныш болмайды, так что смело қорықпай отыра берсеңдер болады. Мынаны қараңдар. Ережесі как еба, просто шын өмірдегідей мынау. Don't enter дейді. О, мына жақ ашылады екен. Е, мынау шығатын жағы. Все, все. Короче, мынау мен 46 бөлменің кілтін таптым да, бірақ 46 бөлменің өзін таппай жүрмін. Мынаны қараңдар, 46 бөлмені таптым и мынау қан тұрған несінде. Кет, бас и камераны қос, сразу кіреміз. Скример жоқ па? Окей. Блин, мынау мен просто қатты қорқатын нәрсем хоспиталда кішкентай баланың нәрсесі. Егер де еще осындай жерлерде қуыршақ, бұл Аннабель сияқты, Аннабель киносы сияқты қорқытатын болса, мен просто қорқамын мен. Иә, рычаг, екінші рычагты таптық. Мынау тоже бір нота. Иә, нот. Енді біздерге мына жерлерге барып көру керек. Мынаны көрдік. Мына 49 бөлме өзі ашыла ма? Жоқ, ашылмайды. Мынаны бассақ, не болады? Мынау ашыла ма? А, жоқ, істемейтін сияқты. Ал, достар, қазір барынша өтіп көреміз осыны. Мынау ашылмайды тоже. Мынаны аштық, аштық, аштық. И 47 бөлме, жоқ, ашылмайды бұл тоже. Короче, не, мына жаққа барамыз біздер и сосын 52 бөлме, 51 бөлме дегендей. А, мына жақтарды көру керек бізге, бір нәрсе болып қалар, по идее. Жоқ, еш нәрсе жоқ та. Мынаны қараңдаршы еще, еба, базар жоқ. И 45-бөлме, мынау 44-бөлме. Ашыла ма? Ашылмайды бұлар. Ау, тұра тұр, 44-бөлме ашылды, кеттік. Hello, motherfucker. Осыны біліп тұрғандай, как будто мен зорға шошыдым ғой. Окей. Скример болмаса, хоррордың аты хоррор ма? Хоррор ойнап жатырық қой біздер деген. Еба, жарайды. Біздер енді жаңағы тебе не, пәске түсуіміз керек. Мына 43 ашылмайды. Пәске түсетін жағы қаяғы еді? Мен тапқан едім жаңа осы, сол. А, жоғарыға шығатын жақ тауыппын ғой. Міне, мына жақта осындай бір нәрсе дегендей. I need үш lever. А, міне, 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 таптым ғой оны. Бізге, демек, мына жерге и сосын мына жерге и сосын мына жерге қою керек. Міне, достар, осы үш рычагты қойдым и басамыз, басамыз, басамыз үшеуін. No, I can use the elevator. А, болды, лифтті істейтін қылып қойдық, достар. Лифтті істейтін қылып қойдық, короче. А, сандықтың ішінде бірдеңе болды ма бағана? Байқамадым мен че то. А, дым болмады, иә. Енді, достар, енді біздерге не істеу керек, айтайын ба? Лифтті ашу керек. Жаңа лифт қайда еді? Мына жақта room 47, 46. Бақыра беріп уже тамағым мен. А, міне, міне, лифтті аштық біздер деген. И сосын лифтке кіреміз да басамыз. Давайте, кеттік. Все, достар, лифттен біздер деген төмен қарай құлдилап түсіп бара жатырмыз. В общем, Hospital 2 хоррор картасы. Білмеймін онша, бірақ жетерліктей қорқыныш бар, иә, әжептәуір. Доктор will try to kill you and the only thing you can do is run and hide. Короче, іздеу, қашу и доктор деген сөздерін түсіндім әйтеуір. О, мына жақта бір нәрселер, шкаф, бір нәрселер болғанда, ішінде еш нәрсе жоқ бірақ. Енді біздерге қайда барамыз? Мынау лифт. Так, тұра тұрыңдаршы, мына жақта бір бөлме. Иә, лабиринт сияқты не болып кетті ғой. Ой, әкеңнің ауы, кетші, иудиет, сен өлдің. Доктор, сен әрдайым шыға бересің бе өйстіп келсем? А, әрдайым шыға береді. Қашу керек бізге, қашу керек, қашу керек. Еба, блин, мен хоррорды былай өткім келмейді. Ол әлі артымнан келе жатыр. Блин, хоррорды былай өткім келмейді. Блин, достар, бізге, демек, мынаған бармау керек. Бізге, демек, мынау сол жаққа, оң жаққа вообще бармау керек. Бірақ оң жаққа баратындай қылып беріп жатыр да мынау әдейі ше. Так, мына жаққа тишина, өтіп кетейікші. Мына жақта емес па, иә? Шошытпасын қазір. Бай, әкеңнің ауы, жүр ғой мына жақта. Жоқ, түрі қорқынышты емес, ана звукпен андай шошытып жатыр мені. Бізге былай жай өтіп кету керек. И мына жаққа баратын болсам, а, міне, былай басамыз мынаны и мына жаққа бүйтіп тығыла тұрсақ болар екен, иә. Тығыла тұрғанда не істейміз? Бәрі, кеттік. Келіп өлтірсе, өлтіре берсін әкесі. Содан сонша қорқып. Мына жақта жаңа болды. Мынаны ашамыз ба? А, бұл жақ тоже тығылатын жақ. Короче, достар, білмеймін мен қақа бару керектігін. Мына жақта дым болмасыншы, өтініш. Мына жаққа келдік әйтеуір, осындай бір шетке. И мынадан бізге өтуге тура келеді. Давай, блин, не болып жатыр өзі? Давай, өтейік бір нәрсе қылып. Давай, давай, давай. Оп, все, өтіп алдық. Енді мына жаққа барамыз. О, мынаны ашып жіберді. Хух. Так, короче, мынада дым жоқ, мынада тоже дым жоқ. Өтініш, андай зат бәлелер, докторлар жүрмей ақ қойсыншы, өтініш. Содан қорқып жүрмін енді, скримерден емес. Анау тығылатын жер. Так, мына жаққа бара салайық бірден. Өтініш, келмесінші сондай бәлелер. Так, как будто мен келмесінші десем, келмей қоя салатындай айтып жатырмын ғой. Мынау ашылмайды. Мына жақта немене бәле? Еш нәрсе жоқ. Бір нәрсе табамыз ба өзі? Алдындағысы жақсы еді, мынаусы уже ұзақ болайын деп тұр, ұзағынан видео болайын деп тұр. Так, мына жаққа барғым келіп тұрған жоқ әзірге. Мына жаққа барамыз ба, білмеймін. Ой, кетші, әкең, бет түріңе сен, красавчик болған. Уф, өткім келмей жатыр уже бар ғой. Или келесі бөлімдерге қалдырамыз ба, білмеймін. Ау, әне, мені көрді ол, көрді, көрді. Кет, жүрсей. Ай, блин. Find the key дейді. Кілтті іздеуге тура келіп қалды ғой. Көріп қойдым мен оны. Мені, ой, әкеңнің ауы, тура сол жерге келіп жатқан емес. Ой, зомби ғой мынау просто. А деген зомбидің дауысы шығып жүр и просто андай звукпен кәдімгідей қорқытады, иә. Қойшы, достар, мен осымен аяқтаймын. Мына кейін қайтадан өткім де келмей жатыр. Кейін еще сендерге қызық та болмай кеткен шығар. Мен просто, ойлаңдаршы, достар, мен анау нелермен өте алмаймын, мен анау зомби доктормен өте алмаймын, еще оны өлтіре алмасам. Так что мен осымен видеомды аяқтай салайын андай, достар. В общем, мен кейін де қайтып өткім келіп тұрған жоқ бұны. Иә, егер осы видео саған ұнаған болса, давайте лайк бас, арнаға жазыл, 2000 көрерменге жетейік тезірек. Короче, достар, бұны енді өтпейміз. Просто андай зомби доктормен мен өте алмаймын бұл картаны, қиын болады просто. Так что осымен аяқталды. Келесі видеоларда жолыққанша аман сау болыңыздар.